мысалы есімде кеше қалай айтты, яғни қызға көңіл бөлмесен, ол қызды басқа жігіт алып кетуі мүмкін. Қақ кетуі мүмкін деді, иә. Арайдың пікірі осындай еді, бірақ қазір ортаға арайды емес, басқа бір аруды шығарғым келіп отыр. Өйткені, маған қызық негізі, таныстық орын алды ма, кездесуге барды ма, жоқ әлде немқұрайлылық танытты ма, кім білет, кім білет, кім білет. Мадина келе ғой? Мадина, отыр жайғас, қалың қалай? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Бізде бәрі керемет, бәрі жақсы. Өткен жылы Әділжан есімді үміткер келген көрермендердің есіне сала кетейін. Сөйтіп кездестіңдер, естіп жатырмыз, бір жаңағы қайырымдылық мәселесімен айналысып жүрген кезде де кездесіп қапсыздар тағы да. Иә, кездесіп қалдық. Кездесоқ болды ол кездесуіміз. MC деп атаймын мен оны негізі. Неге MC деп атайсың? MC Адик деп. Енді оның өзінің бірін MC Адик әнді Мако деп, сондай біздікі. Фит Мако дейсің ғой. Бізде андай, только сөйтіп сөйлесетін болдық, кездесулерді де сондай болды. Неге? Қызық болды негіз. Қалай, ол не себепті? Не деп атсың? Рэп оқисыңдар ма не? Мен жаңағы сондай бір басқа қырымнан ашылайын деп атырмын, үміткер марқасын. Мәссаған, не дейді? Онда MC Адик деді ғой, MC Адикті шақырайық келіңіз. Шоқтары ерекше. Өте көп рахмет, өте әдемі гүлдер екен. Кеше негізі кездесуде сұраған аяғында қандай, негізі мен сұрап бастадым да, саған қандай түсін айт деп, енді гүлге әкелейін дедім да жігітті. Намекпен. Мен сұрадым негізі қандай түсін айт саған, қандай тамағын айт деп едім. Кейін маған уже менің интерестерімді, менің қызығушылықтарым сұрай бастады, қандай гүлін айт деген сияқты. Сосын мен айттым. Қандай ұялы телефонын айт, қандай көлік көңілін келеді деген сияқты ба? Күлгін түстегі жаңағы роза гүлдері, раушан гүлдерін айт дедім. Раушан гүлдерін айт. Соны ескеріп алып келіп отырсыз. Сізді MC Адик деп атыр, неге? Өйткені арасында рэп айтатын бір, сонан айтты. Онда өдеріңіз бар ма? Мәссаған. Жарайды, енді кездесу болды, кездесу болды. Күлгін раушан гүлдері деп айтып отырсың. Я, керемет болды кездесу. Керемет, онда ол кереметті көрейік көзімізбен. Mesela aşık eder, çip çip çip, çip çip çip. Madina kayda, aspana kara, ayrılsa naima. Sol yıldızın ışığında Madina kayda, kayda. O iş Madina var, kalavda. Ket, katka, tohtar. Bitti mi lan? Bitti. Сонымен Мадина, өтті ма не? Өтті. Басында тамақ жеп отырмын ғой. Қашан мен туралы айтып, аузымда ғой екі көз. Мен студиядан шыққаннан кейін кездесуге бардық қой, қарным ашып кеткен ғой енді. Бұл кісі дым жемейді, сосын өзім салып бердім ыдысқа. Бірінші жеңіз деген сияқты, сосын өзім де жедім. Бұл кісінің негізі екеуміз кездесуге барған кезде, негізі қызығушылықтарын сұраған кезде маған рэп оқиым, бұрын жаңа TikTok'та белсенді болғам деген секілді айтты. Жаңағы бір видеосы 1 миллионнан астам просмотр болған. Содан кейін жаңағы рэп жанрына мен өзімне ешқашанда еніп көрмептім да, сосын айттым, мүмкін сіз маған рэпке деген құштарлығымды оятасыз ба? Мүмкін мен танымал рэпер шығармын, білмей жүрген оны дейсің. Білмей жүрім, сол ана кім? Сосын Даниярға, егер жақсы рэпер өп көтсем, Даниярға ұсыныс тастап, жанында бірге жұмыс істеп деген сияқты, сосын бірге жұмыс істеп деген сияқты сондай ойларым болған негізі. Не дейді. Оны байқап көрмедік па, Шах мырза? Сіз сөйтіп жаңағы рэпер деп жатырсызды. Бар ма бір дайын тұрған дүниелер? Жана бекер жазған жоқсыз ғой. Былай болды, мынандай қызық болды. Кеше отырмызда, сосын бірінші заказ бермей тұрып, бізге ручка мен қағаз керек болды. Бізді ана администратор күтіп алды, күшті жерге апарды айтпақшандай. Өте жақсы ресторанға апарды, орыстар өңшең. И андай отырдық, сосын мен айттым да, официант келген кезде бізге меню, содан кейін ручка мен қағаз керек дедім. Сосын бізге бір түрлі қарады. Біз енді ойымыз жоқ оған, вообще басқа нәрсе ойлап тұрмыз ғой. Сосын қағаз бен ручканы алып келіп тұрды, бірақ официант емес, администратор келіп тұрды. Андай бізге вежливо сөйлеп, ойлап қалып, біз андай жалоба жазады или там басқа бірдеңе деп. Сосын түрі бір түрлі да, ручканы жазып көрсетіп, иә, бізге. Сосын мен айттым, жоқ, сіздерге қатысты ештеңе емес, біз өзіміздің өзара сөйтіп сөйлесеміз жазып дедім. Мен ана айтуға қысылып атқан дүниемді бетіп хатқа жазам дейсің. Иә, сөйтіп қалжыңдай салдық негізі. Сол сондай болды. Кеше өзіміздің ойымыздағы шабытымыз ашылып, сондай нәрселер жаздық. Оны көреген не ашылғанын, қалай ашылғанын, қандай нәтиже берген. Жасыл микрофон керек маған қазір. MC Адиққа табысташ өзіңе. Қошеметпен. Негізі бізге ше бір ана бендтің ана бұрын не қылшы еді ғой, бит-бит. Мен бастайыншы, пожалуйста. Мен қысқа. Мен бастайын. Біз кім бастайтын білмейді, жүр олтаға пожалуйста. Кез келген бір бит берсеңші. Үш дүркін үміткер, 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 йоу. Бәшіне пәтер, пәтер, пәтер. Өз бақыттың таппай студияны аралап. Бірнеше рет үміткер боп шаршамадың ба? А, жоқ деген жауапқа дайынсың ба? MC Адик. Ата болмады ренші күнімені, жүрегім ауырды алсын ойлап түнімені. Түні бой өлен жазып жүрімені. Жақсыстан жазып өлен жүрімені. Күл болайық, жыр болайық, екеміз. Махабатқа шын жүрекпен жетеміз. Қалауында бақытты, бақытты боп кетеміз. Ғашық болдым өзіне, өзіне көзіне қарай бергім келеді, нұрлы-нұрлы жүзінде. Мадина қызын әзік едім, бесі ғашық едім. Тип-тип-тип, тип-тип-тип, Мадина қайда? Аспана қарап, ай жұлдыз санайыма, сол жұлдыздың ішінде. Мадина қайда, қайда, сенікі жайма, жайма. Оршы Мадиналар қайда, бір болайық та. Киванама, блэктама, блэктама, жанама, блэк! Бәс саған тоқтат алмай қалдық қой көйін бәрін бүдей. Өй жақсы шықты, бірақ не айтқандарын естімейдім негізі. Мен оқып берейін онда. Оқып берші? Иә. Бағана негізі бәрі шығып атқанда қалтамдан ақырын шығарып жаттап отырмын, бірақ жаттап төлгермен ойла қалама деп ойладым, халық сценарий оқып отырма деп. Негізі бұл менің жазған өлеңім. Енді не? Сондай. Негізі былай. Мінекей келді үш дүркін үміткер. Не жетістікке жеттің? Не жетістікке жеттің? Машине, пәтер, өз бақытыңды таппай, студияны жағалап, шаршамадың ба келіп, жоқ деген жауапқа дайынсың ба? Шақырса мен негізіші, анаушы апайлар туралы айтқан ғой алдында. Сол кезде үшінші класста кезінде апай, мүмкін менің қанатымды кескеніңіз дұрыс болды. Әлі ұйқастырам айткен ғой. Негізі белгілі бір жерінде ұйқаст болу керек оның. Жасырындыр ол бұра. Мен ғана білем оны, біз ғана білем. Әділжан, ал сіз не айттыңыз? Мен айтайын ба? Жоқ, қарапай мәтінмен айтасыз. Жоқ, кеше біз, мен айттым да, Әділжан кеше ұмытық. Ана, маған айтады да, сосын енді осын қағазға түсірейік ұмытқамас үшін десем, қағазға басқа нәрсе жазады, бірақ маған басқа нәрсе айтады. Баған бері күтіп тұрдым, Мадина деген жерлері болған шаны сүйем күйем деген. Болды ау, мен бір Мадина дегенді естідім, айтып беріңізші. Мәдерлеп айтып беріңізші анағы сөзді. Қараша, басынамасайым, қосып айтқанғы өзім бұрыннан жар жүген рэпті бай. Мазам болмады, не үшін күніменен, жүрегім ауырдау, сен ойлап түніменен, түні бойы өлен жазып жүрменен, саған жазым бұл өлен жүрегіменен, гүл болайық, жыр болайық, екеміз, махабатқа шын жүрекпен жетеміз, қалауымда Мадина екеміз, бақытты боп кетеміз, ғашық болдым өзіне, мөлдіреген көзіне, қарай бергім келеді, нұрлы-нұрлы жүзіне, Madina kızına azık edin, men sana aşık edim. Çip çip çip, çip çip çip, Madinam kayda, aspanga karap, ay yıldız sanayma, sol yıldızın içinde Madinam kayda, kayda, seniki jayma. Oşi Madinalar kayda, kalağımda, bir olayıqta. Абылайдан қалсамыз ба дедік та, бізде де бар ғой өнер. Ақырын-ақырын шығады. Дұрыс-дұрыс, жоқ негізі бар ғой, қызықты шыққан өте, иә, кәдімгі. Мына жерде бірақ Жанақым сенің мәтінің тым бір ұрсып тастағандай болған жоқсың ба? Бұл негізі мен жай айтамаймын. Сен бірдеме жоқ деген жауапқа дайынсың ба, тағы да тағы. Жоқ, жігіт ай жүзіңе қараймын, ай жұлдыз санаймын десе, Мадина ұрсып тастады кәдімгідей. Сөйтіп, жоқ деген жауапқа дайын ба? Жігітпен Макконың рэпін тыңдадық, әдемі шыққан, бірақ расымен де. Әлжан саған әдемі жағынан оқығанда рэпті, сен болсаң бір ұрсып тастағандай. Ұрсып тастады, және қандай сөздермен ұрсып тастады? Студиямызды жағалап, үміткер боп келесің. Мен айтамды жаңағына, Әділжан. Саған дейін бұл жерде жаңағы алып қашу тақырыбы көтерілген еді біздің бағдарламада, өзің көрген шығарсың. Мен айтамда жаңағы Еркебұлан айтып отыр ғой, ынжық достарымызға жаңағы қыз алып қашамыз деп. Үйтіп қыздардың тағдырларын құртқанша, оның орнына 25 рет үміткер болып келсе де, өзінің бағын сынап осылай келген. Менің ойымша әлде қайда артық. Өйткені ел мақтаған қызы, жігітті қыз жақтаған деп бекер айтпайды қазақ. Мен ынжық екенмін деп қызды алып қашу тек қана үйленудің жалғыз жолы деп ойлаудан көрі, өзіңді қамшылап, ынжықтығынан айырылып, кәдімгідей ел алдына шығып, қыздың жүрегін жаулауға өзіңді дамытуың керек деп ойлаймын. Және Әділжан келіп отыр, жаңағы өлеңдерін оқып отыр, рэпін оқып отыр, жарайсың дегім келеді. Қызырлап алып барып бержім деген жоқ мұ? Ондай достарым да жоқ. Просто естігенімді айтып атым. Сен басында сөйтіп айттың ғой, Еркебұлан. Енді сөздеріңнен секіресіңдер бар ғой. Тура солай айттың. Бірақ Мадина ұрсып тастаған абзал. Естідің ғой, соңғы сөзі. Жоқ деген жауапқа дайынсың ба? Йо, дедім. Не дедіңіз ғой? Йо, дедім. Йо, да дедім, бәрін дедім. Не, тағы не айтамыз? Сосын, негізі маған үміткер оп келгенен кейін, маған дайрекке көп сообщениелер келді. Бір актер қоқсайды деген сияқты сөйтіп кездесуде айтамда, бір актер біреу, бір юморист десем. Біздің Қазақстандық. Менің ойымша біздің Қазақстанның КВН құрамасындағы құмарға ұқсайсыз. Құмарға сосын анау бір актер бар ғой, сіз айттыңыз ғой? Васаби деген актер. Васаби. Сол кісіге ұқсайды. Шынымен де. Васаби деген. Васаби құмар ғой. Ол Францияның танымал актеры негізінде. Сосын мен айттым да, мен сұрадым, мен сізді ұқсатып жатырмын. Сіз мені кімге ұқсатам дедіңіз? Бір актриса ұқсатам дедім. Жаняға ма түргілет дедім. Жаня Джуринская деді. Сосын, де қалпымандай күшті, самооценкам көтерілі. Сөйтіп енді құмар мен Жаня қосыла ма деген сияқты. Жоқ, негізі Мадина мен Әділжан, сонымен енді таныстыңдар, рэп оқып жатсыңдар. Менің ойымша өте сондай ерекше көңілді, әсерлі, жақсы бір таныстық орын алған сияқты. Әттең осы таныстықтардың бәрі осындай болса екен деп ойлаймын да шіркін. Ортақ бір тақырып тапқан, ортақ бір іс жасаған, осылай ортақ бір іспен айналысып, көңілдің немесе таныстықтың қалай өрбіп кеткенін ешкім байқамай қалады. Сондықтан дұрыс жолды таңдадыңдар деп ойлаймын. Бірақ егер жалғасы болса бұның, жалғасы бола ма? Жалғасы әрине болады. О! Демек, жоқ деген жауапқа дайынсың ба деп өзің иә деп отыр. Жігітті қамшылап қою керек қой андасында. Солай ма? Ендеше, Әділжан, екінші кездесі бұдан да әсерлі болады деген үміттемін. Кездесуде брек берейміз ба деп ойлаймын. Ендеше күтеміз екінші кездесуді. Әділжан, рахмет келгеніңізге, шығарып салайық.